Сәлем достар, Кастолог YouTube каналында өсек емес бағдарламасы. Бүгінгі бағдарламаның кезекті қонағы белгілі әнші, жас әнші, әлеуметтік желі арқылы көптің көңілінен шығып жүрген Гүлмира Ізбасханова. Қош келдіңіз, көңіл-күйіңіз қалай? Бүгін бізде каналда эксклюзивті сұхбат десек болады, өйткені біздің сұхбатқа осыған дейін тек ер адамдар ғана кетті. Сіз келіп отқан алғашқы қызсыз. Ендеше сұхбат бастайық. Тақырыпқа тұздық болсын. Ең бірінші өзіңіз жайлы айтып кетсеңіз, сізді тек Инстаграмнан дауысыңызды біліп, дауысыңызға ғашық болғаныңызбен, ол дауыстың иесі туралы көп мәлімет біле бермейміз. Өзіңіз қай жақтықсыз, қай жылғысыз? 93 жылғымын. Шымкентте туылғаныммен, бірақ әр қалада өстім. Бір қаланы айта алмаймын, себебі әр қаланың нанын жедім ғой. Сондықтан фирма Қазақстан десем де болады. Бірақ Шымкентте туылдыңыз? Иә, Шымкентте туылдым. Сіз бұған дейін түрлі байқауларға қатыстыңыз. Ән байқауларына, соның бірі Қазақстан дауысы. Қазақстан дауысында дәстүрлі ән айтып, Нұрлан Албан мырзаның тобында болып, финалға дейін жеттіңіз. Қазір бірақ стиліңіз басқаша, стиль өзгерттіңіз. Себебі неде? Негізі шашым ұзын болады, бірақ ұзын болғанымен жұқа болды да, мамам оқып жүргеніне, мектеп оқып жүргеніне маған шашымды қырқыпты қоймайды деп бір өтірік айтпаса 4 жылдай қырқпай жүрдім. Бірақ осы былтыр ағам үйленеді, бір өзгеріс енгізсе деп қызым болып 40 шашымды қоймаған екен. Жарайды, все-таки анам ғой, анамның тілін алған бала жаман болмайды деп ойлаймын. Сондықтан қырықтым, тәуба бәрі жақсылыққа, зато міне отырмын қазір. Бұл стиль туралы сізге көп әңгіме айтып жатыр, негативті пікірлерді көп. Не қыз емес, не бала емес, бірінші мені білмей жатып, ол сырт көзден айта береді да солай. А менімен общение печенье стасыншы кәндесіңе. Білмеймін, енді өзіме қатты ұнайды осы стилін бұрынғыға қарағанда. Өзгешелік болған дұрыс қой, әр әншінің. Сыртқы стилден бөлек ән айту стиліңізді өзгерттіңіз. Ол кезде дәстүрлі ән айтады едіңіз, қазір енді басқа әндер айтып жүрсіз. Себебі неде? Стилін өзгерген жоқпын, дәстүрлі де айтамын, тойский де айтамын, попса да айтамын. Бұйырса алда жақсы жаңалықтар болады, ол кезде бөлісіп отырамын. Бірақ ол Қазақстан дауысы жобасы сізге ондай қатты аса бір танымалдылыққа келе қойды деп айта алмаймыз, өйткені ол кезде сізді ешкім таныған жоқ финалға шыққаныңызбен, бірақ сізді танымалдылыққа келген бұл Инстаграм желісі болатын. Әлеуметтік желінің арқасында көпке танылдыңыз. Негізі бір алланың арқасында, одан кейін анамның арқасында, анам мені хит қылған негізі анам да әнші ғой, бірақ біз туылғаннан кейін сахнаға шыға алмай қалдық. Сондықтан мен маманың кезінде, жас кезінде мен сияқты өлең айтқан мамам. Живой ол кезде живой айтатын бәрі, анда аппаратпен, деген сияқты инструментпен. Сосын мен маманың арманын білем ғой. Қанша әншілер шығып атады, сол кезде қызығып қарайды, мен уже взглядны көзден уже белгілі болды әр адамның. Сол кезде мен өзім айта бергенше өлең мамаммен айтайыншы деп идея тастағанмын мамаға. Просмотр көбейді, тәуба шүкір, жақсы бәрі. Жаңа стиль жайлы әңгіме айтып жатырық қой. Қазақ эстрадасына басқа стиль әкелу ойда жоқ қой. Мысалы қазіргі кезде Дархан Жүз деген әнші бар, Ғалымжан Молданазары бар. Мысалы басқа стиль әкеліп халықтың көңілінен шығып жатыр да. Солай ерекшелену ойда жоқ па? Ән жағынан айт. Кішкене күту керек болып тұр да. Қандай стиль әкелейін деп тұрсың да? Өзіме жақын бір попса бір әндер бар. Шетелдің әндеріне чуть-чуть ұқсастырып. Бірақ әннің отандық композиторлер жазып жатыр, иә? Әрине отандық. Жақсы бір композитормен кеше ғана сөйлескем. Бұйырса жұмысты енді бастап жатырық. Құдай қаласа. Сәтті болсын дейміз. Сол жаңа негативті пікірлер туралы айтып жатырық қой. Сол өзгелер негативті пікірлерін оқып, соларды көру арқылы осы стильді қайтадан өзгерту ойыңызда жоқ па? Жоқ, конечно, жоқ, негатив пікірлер мен жақсы көремін негізі. Қайрат ағам айтпақшы, жағады ғой маған дей ма? Шын маған ұнайды ондай пікірлер. Өйткені қанша миллион халық бар, бәріне бірге оны мүмкін емес. Қандай сен пәк болсаң да, қандай иманды болсаң да, қандай керемет адам болсаң да. Ол, мен ойлаймын, ол жаман пікір жазатын адам бір
кішкене ғана нәрсені ойлайды деп ойлаймын. Бұл бүйтіп көрді ма, соны ғана айту керек та. Ал бүйтіп оның түпкі несіне кіріп, ішкі жан дүниесін біліп, не болғанын, не жағдай болғанын да білмейді да. Сырт көзбен айта берді, мен наоборот қуанамын ондай пікірлерге, даже лайк басып кетемін ғой. Айта берсін десеңші. Ақылынан сенімді кетемін ғой, жоқ шын. Дұрыстап қарасаңда мен ответ жазғандарым да бар. Бар көрдік. Вот солай. Айта берсін дейсіз. Айта берсін жұрттай. Бірақ сыртқы стиліне қарасақ, бір жағынан бір кей-поп стилінде келетін сияқты. Кей-поп жанрында ән айтып ойда жоқ қой. Қазіргі кезде ол халық арасында Қазақстанда әсіресе өте қатты танымалдылық ие. Көптеген топтар қазір көп шығып кетті. Кей-поп сонағысы мен кепкам мен маскам ғана негізі. Былай нормально, но костюм женский. Мен айтпа женский киімден аламын. Маған көбісі айтады, мужскойдан аласыздар ма дейді. Жоқ, мужскойдан алмаймын. Женский. Бірақ кей-поп стиліне көше ойда жоқ, жоқ енді бүйтіп қатты бүйтіп қойып кетпеймін, онда кей-попскіме әр ұнап қалса, мен ұнап қалса аламын, ұнап қалса айтамын, сондай сияқты мен бүйтіп бір стильде қатып қалмаймын, әнші деген жан-жақты болу керек қой. Бірақ ол стиль өзіңізге ұнай ма? Иә, мысалы қазір елімізде енді көптің арасында дау тудырып жатқан мәселелер бар, сол осы кей-поп жанрын айтсақ болады, мысалы 91 бар, одан бөлек тағы да қаншама топтар шықты, мысалы одан кейін ізін ала. Жоқ, маған ұнайды, шыны керек 91-ның маған билері, әндері, дайындалғандары ұнайды, шыны керек, ондай бізде Қазақстанда жоқ қой. Бірақ бір нәрсесі ұнамайтын айтайын ба? Несі ұнамайды? Игіздар, ренжімеңіздер. Шашы рот розовый бар ғой, жап-жасы, сол ғана атак. Одан ары сары, пепельный болды, солар жақсы. Үйлесіп тұр, басқаша өмір алып келіп бізге. Наоборот, мен қуанамын сондай. Бірақ шашы ұнамайды, түсі, басқа түстер. Жасыл цветі ғана ұнаған жоқ. Әйтпесе нормальный жігіттер дейсіз. Әдемі жігіттер ғой, жақсы білен айтады. Қазіргі продюсеріңіз ата-анаңыз? Мамам, ата-анам. Басқа продюсерлердің ұсыныс түскен жоқ па? Пока жоқ. Бірақ енді бүйтіп продюсер дейтіндей нақты бүйтіп түскен жоқ, бірақ бүйтіп сөйлескендерім бар, бірақ әлі нақты емес. Бірақ алдағы уақытта болуы мүмкін дейсіз ғой? Бұйыртса, ол да. Сіз ютубта өзіңіздің каналыңыз бар екен, сол каналдың ішіндегі видеоларды қарап едік, ішінде доп теуіп, груша ұрып видеоларыңыз да бар екен да. Спортқа жақын сияқтысыз. Бір адамды бір құлататындай әліңіз бар ма? Кезінде кішкентай кезімде балдарымды ұнататынмын. Күрестерге шын айтып отырмын, андай ағам өзі мені төбелестіріп үйретті да, мысалға өйстіп кепка киіп жүретін, ол кезде де шашым Геракл болатын, футбол ойнап, әлде де спортқа жақынмын ғой, футболды набивать, ұрып теуе беремін, волейбол жақсы ойнаймын, настольный теннисте қанша жарыстарға орын алып берген. Сондықтан шығар менің осындай стилім осындай, сөйлеуім, мәнерім, сахнада тұрған кезде. Енді ағам кішкентайымнан ағам алдында болғаннан кейін, соның өскеннен кейін сондай болған шығар, білмеймін мен. Бірақ кезінде спортқа қатыстыңыз ба? Секцияларға, үйірмелерге? Иә, волейболға қатыстым и настольный тенниске қатыстым. Екеуінде жарыс Шымкенттің атынан бір жарыстарға баратын кезінде. Теннистан да, футболдан өзім үйрендім. Ағаммен ойнап жүргенмін. Одан бөлек ютубтағы видеолардың ішінен тағы бір байқағанымыз битбокс айтады екенсіз. Ол қашан басталған? Оны да интернеттен үйрендім. Мне қатты ұнайды, маған сондай нәрселер бар ғой. Басқаша, өзгеше нәрселер қатты ұнайды. Интернеттен үйрендім оны. Осы кезде орындап бере аласыз ба біреу? Ұнаса? Жарайды, бірақ су ішіп алайыншы. Ішіп алыңыз. Керемет. Байқап отыр, сұхбатқа келе күліп отырсыз. Үнемі адамдарға энергия шашып жүресіз, позитив сыйлап жүресіз. Сыры неде жалпы? Бірақ көп адамдар қазір мысалы уайымнан баса алмай жүреді. Шынымен заман шынымен қиындап кетті ғой, әр жерде қандай жағдай болып жатыр. Ойбай, Құдай өзі сақтасын, ең бірінші заманымыз тыныш болсын. Негізі мен өте көңілді адам, андай приколдар жақсы көремін, өте қатты бар ғой сондай. Білмеймін, бүйтіп мамам қанша айтады, кішкене серьезный болыңыз, бала емес, серьезный пікірлерді қанша дайыр жазады. Сен қызсың ғой, сыпайы болса,
мен сыпайы болайын жарайды, өзіме ұнамаса мен қалып жүремін, біреудің несімен қалай жүремін, өзіме рахатта көңілдіп жүре беремін, өзіңізге осылай ұнайды. Күліп жүргенге не жетсін. Эстрада саласында көшсек сұрақтар, қазіргі қазақ эстрадасында сізге қандай әншілер ұнайды? Так, маған негізі барлығы ұнайды. Шыны керек, әр әншінің өзінің бір стилі бар, тартатын бір мінездері, дауыстары, киімдері. Мысалға, Жанарда баланың биі де, әні де, дауысы да полный күшті. Димашқа да сондай тоже күшті. Маржан Арапбаева болсын, тәтеміз де мықты айтады. Киімі де маған бәрі ұнайды. Негізі шын айтайын, бәрін тыңдаймын. Әрқайсынан бір үлгі сабақ алып отырамын. Эстрадаға көңіліңіз толы ма? Мысалы, көп әншілер той несіне кетіп қалады, тойский өлеңдер дейді, сондай өлеңдер айтып кетеді мысалға. Әрине, көңілім толады. Енді тойский ән деп айтады ғой, бірақ енді тойский ән айту керек қой, тойда не айтасың? Тойда сен де бүйтіп тұрмайсың, болмайсың. Дұрыс қой, билететін көңілді ән айту керек. Той туралы ассалаумағалейкум деген әндерді айту керек. Тойский ән керек деп ойлаймын, әрине. Бірақ енді сахнаға шыққанда ол уже сахнаға бөлек ән керек. Ол сапалы жаңағыдай күшті әндер жазу керек. Тойға әрине 3-4 жаздырып қою керек. Инстаграмда парақшаңызды қарадық, айтып жүрген әндеріңіз көп, дауысыңыз ерекше, оны мойындаймын. Соның ішінен өзіңізге ұнайтын бір әнді орындап берсеңіз, оны ән сұрамасақ енді айтып болады. Су ішіп алсаңыз, су ішіп алыңыз қайтадан. Гүлдері деп алмадым, алдамас деп арманым, өзім алдадым, мен. Келбетіңе панданба, талайлар сұр салғанда, ғашық бол қалғанға сен. Көрдім сендей сылқымды, сөздері де бір түрлі, келтіресің күлкімді, киім түрлі, әрлегенің сыртыңды, келтіреді күлкімді, Болады, көп рахмет. Ерекше. Қазір осы ән саласында жүрсіз бе? Әнші болып әлде одан басқа қызмет жасайсыз ба? Осы ән саласында жүрмін, вокалдан сабақ беремін. Қазір тойға шығамын, жеке әндер іздестіру үстіндемін. Қайда сабақ бересіз? Сабақты қайда бересіз? Сәуле Жанпейісова әпкеміздің бір өнер студиясы бар, кішігірім, Аманат. Сол жерде вокалдан сабақ беремін. Біздің бағдарламамыз тұрақты бірнеше сұрағы бар, соның ішінде ең бір қызықты сұрақ десем болады. Мен үшін, халық үшін бәрі үшін қызықты сұрақ қой. Гүлмира Жүнісханованың айлық табысы қанша? Айлық кәдімгі қарапайымның айлығы адамдардың. Так, обязательно айтуым керек пе не? Жобалап болсаңызшы. Тойды қоспағанда кәдімгі қарапайым айлығы 70-80 сонда. Кейде одан көп болады, кейде одан аз болады. Бағдарламаның бір тұрақты айдарына кезек берейік. Карта ойнау білесіз ба? Карта? Кәдімгі атылдық па? Конечно, білемін. Олай болса, мен қазір сізге карталардың атын айтамын. Сіз сол карта бойынша қазақ эстрадасындағы әншілерді айтып көрсеңіз. Әрине эстрадаға әншілер енді бөлуге келмейді, бірақ сонда да өзіңіздің жеке ойыңызды айтсаңыз. Балеттерді қазақ эстрадасында кім деп айтуға болады? Музарт ағамыз. Музарт тобы. Одан кейін Нұрлан Албан аға. Көп айта берсем бола ма? Марат Омар аға. Сәкен ағамыз, Мейрамбек ағамыз сол Музарт тобының ішіне келеді ғой. Одан кейін Музарт Лайф бар, Жігіттер квартеті бар, Меломен тобы бар. Бәрі, жігіттердің бәрі тамаша. Ал дамылар? Дамылардан Жанар Дұғалова, Мадина Садуақасова әпкеміз, Маржан Арапбаева, Бибігүл Төлегенова, Роза Арымбаева бірінші әпкеміз. Осы жастардан айтайын, Айри деген қыз өте жақсы, күшті айтады өлеңді. Одан кейін Дана, Кентай, тағы Еркес Махан әпкеміз,
бәрі күшті енді. Ал корольдер? Сөзім жоқ. Король? Жаңағы корольдарға кіреді негізі. Мен негізі бәрін айтып отырмын, маған бәрін айтты. Ал біз ше? Да? Әлібек Тынышев ағамыз, Тоқтар ағамыз, бәрін кірсекші айтты. Сондай кең адаммын да бәрін кірсе берейік тұзға. Олай болса, алтылықтарды айтып көрсекші. Оны айтамын. Айтам келмейді. Қойшы. Жарайды. Сіздің бала күніңізде арманыңыз осы әнші болу еді? Бала күнімде. 6 жасымнан бері арманым. Арманыңызға жеттіңіз. Жетіп келе жатырсыз. Жетіп келе жатырмын, тәуба. Әлі дайындық көп керек қой. Қалай ойлайсыз, арманға жету жолында айла керек па? Айла деген ақша? Қулық. Қулық? Жоқ, қулық керек деп айта алмаймын. Себебі Алла берем десе бір пәсте екен. Мен қанша тырыстым, қанша мысалға сөз, аш сөздің не? Шындық сөздің қандай еді? Қандай еді? Сөздің шындығы? Сөздің шыны керек, былай. Ақшаң болу керек, не продюсерің болу, не болмаса көкең болу керек, бірақ мен қанша осында адамдарды іздедім, бірақ Алла Тағала бермеймін десе бермейді екен. Мен өзім дайындалып жүрдім, дайындалдым. Бір кішкене бір ой ғана келе салып айтып көре салыңызшы. Маған бақты осылай беріп тұр екен Алла Тағала. Өзімнің анаммен оған тәуба, менің басымден бар ғой, мен білген жоқпын да бетіп шығып кетемін деп. Тәуба, шүкір. Бәріне шүкір. Жаңа айтып қалдыңыз, осыған дейін продюсерлер іздедім деп. Бас тартқандар көп болды ма? Қарындасым, негізі бетіп айтады, қарындасым, асықпа, уақыт сәті келеді, ақшаң бар ма, не дейді да, жаман сөз айта салайын, екінші әйелің боласың ба, осы уақытқа шейін мен жоқ, өзім шығам, бір Алла қолдаса шығам деп жүрдім. Тәуба, мен енді бастап келе жатырмын, шүкір. Сонда Қазақстанда белгілі бір жетістікке жету үшін сондай бәке-сәкелер немесе ақша керек деген қаншалықты шын? Бір 40%-тей шын шығар. Даже одан көп или аз білмеймін ғой енді. Маған солай кездесті. Әркімге қалай кездесетінін білмеймін ғой. Маған қанша сондай ағалар айтты, бірақ жоқ, мен ондайға не қайда құдай сақтасын. Көз кішін. Тәуба. Шүкір, бас шүкірден айтатын басқа сөзім жоқ шынымен. Жасыңыз 25-те? 25 жасқа дейінгі жасаған істеріңіздің ішінен қай қателігіңіз үшін өкінесіз? Қателігім ба? Қателік деп айтуға болады, или сабақ деп айтсам да болады. 2000 Қазақстан дауысында жүрген кездерім. Сол жылдары бір дұрыс адамдар бола ма, неме дейді, бір кедергі әсерлер тиіп қалды. Енді ол өмір ғой, оны мен білетін болсам алдын ала, мен жасамайтын, оны бәрін Алла Тағала істеп отыр да. Оған сабақ, ол урок, енді ондайда құдай сақтасын. Солай маған айтады. Өмірде қайсысымен кездестіңіз? Арақ, темекі, анаша? Ой, жоқ ей. Ешқайсысын? Жоқ. Негізі шынымды айтайын, мамам да, әкем де, тәуба, әкем намаз оқиды, ағам да, шүкір, бәріміз. Бірақ енді мен намаз оқымаймын, өйткені мен ана өнер адам болғаннан кейін кішкене тойға қаласың ғой. Сол кезде ана өлең, бізге негізі бір өлең айтуға болмайды енді. Ақшаның күн көрісі болғаннан кейін сөйтіп кетіп қала береміз де, көп ұйықтап қаламыз біз. Сондықтан мен намаз оқымаймын, бірақ жүрегім енді тек ислам дініне ғана соғады ғой. Ешқайсымен кездескен жоқсыз? Енді достарым кальян дегенді көрсетті, бірақ шыны керек дым ұнаған жоқ. Екінші ұнамайды, бүйтіп өзінше бүйтіп для панты енді отырады ғой, бірақ дым пайдасы да жоқ екен оның. Шарик құдай айтып қыста бүйтіп ақ шығараса, бұл да түк қызығы жоқ.
Бұл сұрақ айтамын, жоламай ақ қойыңыздар. бұл сұрақ неге қойдым? Өйткені осылай сұхбат алатын, жетістікке жеткен көп ағаларымыздың, әпкелеріміздің ішінде осындай үшеуінің біреуімен болсын жолыққандар көп та. Сосын енді олар өкінеді ғой жолыққанына. Бірақ тәуелді болып қалады. Сосын осы сұхбаттарды көру арқылы бір одан кейін өсіп кеткен артында ғана қарындастары болсын керек емес екенін түсінсе деген де ой бар. Иә, дым керек емес, дым қызығы да жоқ оның, әшейін өтірік түтін. Құдай. Кезекті Айдарға берейік тағы да бір. Соңғы рет деп аталады. Соңғы рет қашан кіммен төбелестіңіз? Мен бұзық болдым негізі. 11 класста Альбина деген қызбен төбелестім Атырауда. Одан кейін бірінші курсқа түстім, 4-ші курсқа қызбен төбелестім. Старшактармен төбелестім. Иә, маған кішкене тестен кіреді, әнші болған екен. Әнші бірдеңе деп ұйықтап тастағансың ғой. Денем кішкентай болғанымен, ұйықтатамын. 12 сағат, 13 минут кетті ғой. Соңғы рет төбелескеніңіз сол кезде? Сол болды. Соңғы рет қашан жыладыңыз? Және не үшін? Жылап қойсыншы. Так, соңғы рет па? Ноябрь айы. Осы жылдың? Осы 2017 жыл. Иә, ноябрьде. Сөйтсем неге жыладым бір уақыт бәріне емші екен ғой. Негізі көңілді болып жүргеннен не жетсін? Сол ноябрь айы. Не үшін? Не үшін жылағаныңызды айтыңыз? Мен бір ауырып қалдым. Бір себептермен сол кезде сондай 1,5 ай үйден шықпай қалдым да. Бір андай өлең айтқым келіп, бір сондай бір өлең айтпасам мен андай ауырып қаламын да. Деп мазам болмай. Сол энергиямен шығарып отырамын да өлең айтқым, мынандай ішіндегі да нелерімді өлеңмен шығарып отырамын. Сол өлең айтпадым деп, сол бір қиналған нелерім болды. Соңғы рет қашан қатты күлдіңіз? Және не үшін? Естен кетпейтіндей бар. Күлген. Так. Кішкентай кезімдегін айта берейін ба, или қазіргі ма? Қатты есіңізде қалғанын айтсаңыз болады. Қызықты оқиғамды айтып берейін енді. Бір тойда кішкентай мен кезде жасым 9-да ма, сондай примерно өлең айтып тұрмын. Өзімше беріліп айтып тұрғам ғой. Әпкелерім де өлең айтады ғой, ол кезде бәрін семейный ансамбль болып апарып деп папам тамада болып тойға шығамыз. Сол кезде беріліп айтып тұрмын. Көзім әпкеме түсіп кетті да. Маған қарап күле береді. Түсінбей жатырмын. Сөзін ұмытып қалайын деп қандай уже қайта өзім беріліп қайтадан айта беремін. Күле береді. Сосын кейін өлең айтып сұрамаймын ба, не болды? Аяғыңа қарасай дейді да. Аяғыма қарасам қыстың күні ғой, туфлиімнен ұлтарақ шығып кеткен. Ұлтарақ тіл болып шығып тұр ғой жанынан. Вот сол менің білмеймін, сол күлкім есімде әлі кеше сақтаған ғой, сол менде қатты күлкі. Күлкілі жағдайдан қорқынышты жағдайға өтейік. Соңғы рет қашан қатты қорықтыңыз? Және не үшін? Қорыққан жағдайым маған былай негізі өнер адамдарға көп андай нелер жақын болады ғой. Андай мен ұйықтап жатқан кезде мен көп бастырып қаламын, шошына беремін. Бір қорыққаным есімде, бүйтіп ұйықтап жатырмын, көрпешеммен біреу тартады жайменде, кішкене уже есімді біліп келе жатырмын ғой. Ол бұл бірнеше жағдай көп болған ондай менде. Біреуін ғана айтып берейін. Сөйтіп тартып нетіп жатыр да, өзімнен өзім уже үйреніп қалғанымда ойладым, бөлек саған аңғар тесіп жатыр. Оңға қарай бұрыласың, сразу тез көмей. Қимылдасам, қимылдаламын, ғанда ұстап алған ғой мені. Алға көмектесің, қатты бүйтіп бұрылып, сол қорыққаным менде сондай көп жиі болып тұрады. Всегда мен бірақ тілімді кәлимаға келтіріп, таза болып жүремін. Соңғы оқыған 3 кітабыңыз? Соңғы оқыған 3 кітабым? Алгебрасын өсетер. Математика десең, е? Кітап көп оқисыз жалпы? Жоқ, кітап оқымаймын. Мен ән оқимын десең. Мен әнге көп дайындаламын. Шын керек, ән іздеймін, концерт көре беремін. Поэзия оқисыз ба әлде? Поэзия, не жоқ, негізінде Абайдың
45 қара сөзін. иә қара сөзін оқыдым, бірақ бәрін деп айта алмаймын, өйткені 10-15 жағын оқыдым болды. Одан бөлек. Одан бөлек оқымадым. Шындығымды айта салайын. Ал соңғы көрген қазақ киноңыз? Соңғы так Нұрлан Қоянбаев түсіріп еді ғой. Каникул в Таиланде? Иә, соны көрдім. Одан кейін тағы қайсы еді анау соңғы тағы бір шықты. Комедия. Соны да көрдім. Одан кейін қазақтардың киноларын мен жібермеймін, көріп отырамын. Қандай ма барлығы? Иә, енді өсіп келе жатырмыз ғой, тәуба ғой. Оны енді бүйтіп күшті шығарып келе жатыр. Мынандай жаман дей берсең болмайды ғой. Конечно, күшті. Өзіңіздің қазақты көтермейді кім кетеді? Дұрыс айтасыз. Тағы бір Айдар, иә жоқ деп аталады. Сұрақтар қоямын, соған иә немесе жоқ деп жауап берсеңіз. Өзіңізге жиі есеп бересіз ба? Жоқ. Шындықтан қорқасыз ба? Жоқ. Шындықпен қорқытасыз ба? Шындықпен қорқытасың ба? Бір Аллаға тапсырамын бәрін. Ал зерігуге ішіңіз пысуға уақыт бар ма? Бар. Мақтаған жақсы көресіз ба? Жақсы көрем, бірақ қатты ұялып кетемін ше, бетім қызарып кетеді. Ал мақтанғанды ше? Енді әр адамда мақтанған бар шығар, бірақ жоқ, мақтанған жақсы көрмеймін. Әлі күнге дейін ұялатын істеріңіз бар ма? Ұялатын істерім? Иә. Өлімнен қорқасыз ба? Қатты. Айта алмаймын. Не то, что мен ана үйде бәрі кетіп қалады ғой, сөзі бір өзім қалғанда қорқамын мен Өзіңізді екі ауыз сөзбен кім деп суреттейсіз? Ақкөңіл, қарапайым Гүлмира Ізбасқанова. Ал ақкөңіл, қарапайым Гүлмира Ізбасқанова теледидарда не көреді? Концерттер көреді. Кімнің концерттері? Барлық, шетелдің болсын, қазақстандық болсын, бәрі. Нысана, сондай комедия нәрселер жақсы көреді болды. Ал ужасы, ондай жоқ болады кеше. Мені қызықтыратын бір сұрақ бар осы жерде. Сізге осы уақытқа дейін сөз салған жігіттер көп болды ма? Болды, бірақ бәрі менің кішкентай. Кішкентайлар Мен кішкентай қарағым емес. Маған үлкен керек. Жас маңызды. Мені сөйлейтін. Маған спонсор болатын десең. Әзіл. Әрине, әр қыз өзінің үлкенін қалайды ғой, себебі кішкентай болса махаббат. Не бар ғой, бірақ білмеймін, маған өзіме кішкентай. Ал қазіргі уақытта қазақ жігіттеріне көңіліңіз тола ма? Қазақ жігіттеріне, иә. Неге толады? Бәрі енді өздерінің істеріне болмай жатса да тырысып жатыр ғой, енді оны айта алмаймын, былай толмайды деп. Жоқ, бәрі жақсы. Нағыз еркек қой біздікі. Ал оларға қандай қасиет жетіспейді деп ойлайсыз? Бір әттеген-ай дейтін тұсы бар ма? Мынандай болса ғой дейтін. Бірақ алдында бір көңілім толмағаны бір аға маған жазады, дайрегіме жазады. Сол менің стиліме жазатын шығар. Ой, жаман, өте жаман сөз айтты. Бірақ ана кісіні мен танитын сияқтымын. Атын айтпақ қойын, енді ұят қой, историяға салып жібердім. Қатты көңіліме тиетін сөз айтты себебі. Бірақ мен ол кісіге ондай негативный пікір жазған жоқпын. Аға, рахмет, Алла разы болсын. Ораза айы, оразаңыз қабыл болсын деп жазып едім. Рахмет, саған да оразаң қабыл болсын дейді жаңағы сөзден кейін. Мен шоке болып қалдым, аң-таң болып қалдым да, ана жерде сөзін оққан кезде енді невозможно ана сөздер сразу история салып жібердім. Мынандай адамдар да бар екен ғой, ой тоба дедім да. Бірақ жаздым, аға, сіз әр нәрсенің өз көзіңізбен көрмей жатып, сіз маған былай жазғаныңыз өте қателік болды. Мен историядан алып тастайын. Алла тағала бәрін кешірген кезде мен кіммін, оны Алла тағала. Мен сізді кешіремін дедім да, алып тастадым. Сөйтсем, жарайды, кешір дейді. Болды. Мен поражаюсь, короче, шоке болдым. Бірақ енді Аллаға аманат, ондай кісілер. Ал қазақ қыздарына қандай қасиет жетіспейді? Қазақ қыздарына айтатыным, темекі шегуді қойыңыздаршы. Темекі шегуді, одан кейін өтірік пантыйды десең. Ол темекі шын айтайын сіздерге, ол мен ойлаймын, көбісі нервті успокоить етеді дейді ғой, или для крутой болышын дейді. Крутой болмай-ақ қой, крутойды ісіңмен-ақ дәлелдеші, айтарым. Или анаңа сол 300 қанша теңге тұрады? 500 теңге дейші мақұл. Жина да барды кафеге бір рет ап.
апаршы мамаң деп. Сол саған пантиын. Мен тұрып алады да бұрышқа бүйтіп енді қараймын ғой, ұнамайды, білмеймін, шекпей ақ қойыңыздаршы, өтініш, ренжімеңіздерші, тымда ешпеңіздерші. Сол қасиеттен айырылса дейсің? Содан айырылса болды. Сосын қысқа юбка кимеңіздер. Жаман болып кеттім ба мен, қыз болғанмын десең. Ол да енді. Тізеді енді мынандай киіп алады ғой, енді тізеде чуть-чуть мынандай да болады ғой дегенім ғой. Әрине ондай қатты қысқа киінетіндер бар енді. Күніне қанша сағат ұйықтайсыз? Күніне қанша сағат ұйықтайсыз? Так, түнімен концерт көрем. Әр әншінің бүкіл концертін көріп шығамда примерно 3-4-де ұйықтаймын. Кейде 6-да ұйықтаймын. Таңғы сөйтіп 12-лерде тұрамын. 12-де жатам деп тұрамын ғой. Жатам. Тамақ бар ғой деп. Женшем бар, жаным сымбат женшем. Өте жақсы. Істеп қояды. Рахмет, сымбат. Дүниеден өтуіңізге 2 сағат уақыт қалды десе не істер едіңіз? Дүниеден қорқынышты сұрақ қой, Құдай сақтасыншы. Не істер едіңіз расында да? Барлық бауырларым, туысқандарым, ата-анам барлығынан кешірім сұраймын. Және анамды, ата-анамды қалай болса да Меккеге апаруға тырысамын. Сіздің ойыңызша өзім кеткен жағдайда да қалдырып кетсем де бірдеңе сөйтіп. Қиналып қалмайтындай яғни. Иә. Керемет. Сіздің ойыңызша дәл қазіргі қоғамдағы бүгінгі күннің батырлары кім? Батырлары? Бүкіл азамат бәрі қазақ деп жүре соғады ғой, енді батырларым мынау деп айта алмаймын, білмеймін, о жағын қызық сұрақ екен. Жаңағыдай негатив пікір жазатындарды батыр айта алмасақ онда? Әрине, если олар енді білмей тұр ғой, мысалға шетелге барса, бәрібір де мақтанады ғой. Мен қазақпын, осындай жерде тұрамын деп. Ол кісілер де мақтанады. Ол енді білмей жатып осылай айтқан ғой, просто негізі әр азамат, негізі біздікілер өте намысшыл ғой. Мен білем. Елбасымен кездестіңіз бе? Аумин, Құдай қаласа кездесем де. Жоқ, кездесем. Егер елбасымен кездессеңіз, не туралы әңгіме қозғайтын едіңіз? Алғысымды білдірер едім. Өйткені осы уақытқа дейін елімізде тыныш алып келіп жатқан патшамыз аман болсын. Әр адамның қолынан келе бермейді ғой ондай нәрсе. Әр елмен тату болып, ассалаумағалейкум деп болып жатыр. Мысалға, наоборот патшамыз аман болсын. Тек рахметімді жаудыратын болды. Гүлмира өмірде қаншалықты шынайы? Қазір көріп отқаныңызда шынайы. Мен экранда қандаймын, өмірде осындай. Барлық жерде бір Гүлмира. Кейде настроение болмағанса, білмеймін енді. Настроение болмаса, ешкімнің мазасы болмаса, общение істей алмай қояды ғой. Бірақ енді мен тырысам, былай сөйлесіп кетуге, бірақ өйстіп көңілдеп отырмайын да, деп ойланып отыр. Есіп жоқ. Өмірдегі өтірік айтқан сәттеріңіз көп пе? Болып қалады жағдай. Мойындаймын, оны болып қалады. Енді бүйтіп әдейі айтпаймын, но болып қалады. Ал бүгінгі сұхбат барысында өтірік айтып қалатын сәттер болып қалған жоқ па? Қазір болған жоқ. Барлығы шынайы ба? Барлығы шынайы. Ендеше шынайы сұхбатыңызға көп рахмет. Осындай бұлбұлдай дауысыңызбен қазақ елін тамсандырып, таңғалдырып жүре беріңіз. Еліміздің мақтанышы болып. Уақытыңызды бөліп сұхбат беруге келіскеніңіз үшін көп рахмет. Құрметті достар, бүгін бізде қонақта болған жас әнші, керемет дауыстың иесі Гүлмира Ізбасханова. Және мен Нұрбол Шыныбай, нұрлы күндерде жолыққанша.